оқушылар, өздерінің сыныптастары Дүйсенбек Аймұхамед Астана қаласында өткен жарыстан жүлдені орында алып келді. Аймұхамедке со алған дипломын табыс етуге рұқсат етіңіздер. Аймұхамед, өте қуаныштымын, жеңістен жеңіске жетемін. Осы соңғы кезде атанам көп ұрсатын болды. Екеуін арасында не ол жатқанын өзімде түсінбеймін. Сайын деп жатқан сияқты. Бұны өздері айтпаса да, мен оны өз ішімнен біліп отырмын. Неге олар тек қана өздерін ғана ойлайды? Істің қарауын біз жалғастырамыз. Бүгін таңда комитет болмаған Аймұхамбеттің пікірі тыңдалу керек. Екі ата-анасы отыр. Аймұхамбет, сенімен таныса отырайық. Қазір таңда осы жерге келіп отқан себебін түсініп отқан шығарсың, себебі осы отбасына қатысты, яғни өзіңе қатысты сұрақ көтеріліп отыр. Міндетті түрде сенің пікіріңді біз сотта тыңдауымыз керек. Жасың нешеде қазір? 16. 16-да. Аха, жақсы, оқып отырсың? Иә. Қай жерде оқып отырсың? Үш тілде оқытатын мамандандырылған дарынды балаларға арналған мектеп. Өте жақсы. Қазір таңда кіммен тұрып жатырсың? Әжеммен. Әжеммен. Жақсы. Ата-анаң екеуі бөлек тұрып жатыр ғой? Иә. Бөлек тұрып жатыр. Аймұхамбет, айта қойшы, екі ата-анаңды да жақсы көретінің мен? Ешқандай күмәніміз жоқ. Енді дегенмен анаңмен немесе әкеңмен тұруға сенің пікірін тыңдап отырмыз. Сен осы екеуінің қайсымен тұруың келетінді? Судья ханым, мен сізге бір сұрағым бар. Егер сіздің оң немесе сол қолыңызды шабатын болса, сіз қайсысын таңдар едіңіз?